Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Данияр Ихсан. Ақ қауырсын әдеби жастар клубының мүшесімін, жас ақын. Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық ғылыми әмбебап кітапхана ұйымдастырып жатқан Қостанай Абайды оқиды эстафетасында сіздерге Абай атамыздың 42-ші қара сөзін оқып беретін боламын. 42-ші қара сөзінде қазақтың жаманшылыққа үйір бола беретінің бір себебі жұмысының жоқтығы. Егер егін салса, я саудаға салынса қол тиермейді. Ол ауылдан бұл ауылға, біреуден бір жылқының майын сұрап мініп, тамақ асырап, болмаса сөз аңдып, қулық сұмдықпен адам аздырмақ үшін, яки азғырушылардың кеңесіне кірмек үшін, пайдасыз жұмыссыз қаңғырып жүруге құмар. Дүниелік керек болса адал еңбекке, салынып алған кісі ондай жүрісті иттей қорлық көрмей ме? Өзінің кәсібін тастап, кезегендікке салынар ма? Малдылар малын өңкей малшыларға, бала шағаға тапсырып, қолдағы құдай берген азды көпті дәулетті қызықсыз көрініп, оның ұры бүріге жем болып, қарға жарға ұшырауына шыдайды. Пыш-пыш кенестен қалып, бір ауылға барып, қулық сұмдық жасап жүріп, тегін тамақ жеп, ыржыңдасуды қысыртуға шыдамайды. Не үшін десең, халыққа әділ жол болған, шаруаға пысық, мал бағуға, мал табуға пысық ол өнерлі кісіге қосылмайды. Я өзі пәле шығаруға пысық, я сондайлардың сөзін естігенім, білгенімде белге жайып жүріп, арбандауға пысық өнерлерге қосылғандай көрінеді. Сол үшін осы күнгі қазақтың іске жараймын дегені өзінің азды көптісін біреуге қоса салып, көре жүр, көздей жүр деп басын босатып алып, сөз аңдып, тамақ аңдып, елге сөйле салынады. Бұл күндегі байлық та мақтан емес, ақыл, абырой мақтан емес, арыз бере білу, алдай білу бұл мақтан. Бұл екеуі қолынан келген кісі салт атты, сабау қамшылы кедейде болса, аз да болса да орны төрде, майлы атқа, майлы етке қолы жетеді. Желек білу мақтаншақ байларды, сіз айтсаңыз, отқа түсуге бармын деп желпендіріп алып, шаруасын қылмай-ақ, малын бақпай-ақ, содан алып киімін бүйтетіп киіп, тәуір ат мініп алып, қатарлы бір құрметке жетіп, жүре береді. Ол бай өз тыныштығында білмейді, бос шығынданғанында білмейді. Бір кісімен сөйлессе, мұны қайтеміз деп, бағанаға ант тұрғанмен ақылдасады. Ол сиырдың жорғасы секілденіп, қарайғанда, жалғыз өзім болсам екен дейтұғын ниетімен, және де ақылдасар досы көбейсе, қадырым кетіп қалады деп ойлап, ой, тәңірай, соны білмей тұрмыз ба, ол ана қулық қой, бұл мұна қулық қой деп, оған бүйдей салсаң болмай ма деп, бар оның баған жауап үйретіп, амалшылықтың жолын үйретем деп, ол байдың өзін кісіге сенбейтұғын адам қылады. Және байдың өзіне де адам сенбейтұғын болады. Байдың өз жауабы, өз мінезі оңбай тұрған соң бағанағы кісі бұзылса, әлгі ан тұрған бағанағы байға мен айтпап бедім, оныңы қулық сөз деп, міне көрдің бе деп екіншіде тырп етпейтұғын қылып алады. Ендігі жұрттың ақылы да, тілеуі де, қарекеті де осы.